Армысыздар, Хабар 24 арнасында Ақылымыз хроникасы мен төтенше жағдайлар хабары. Сіздер мен Олжас Омарбек алдымен аңдатпа. Бүгінгі бағдарламадан көретіндеріңіз. Тас жолда бір адам қаза тапты. Ақтөбе облысының полициясы жантүршігерлік жол апатына қатысты істі тергеуге кірісті. Айыппұл төлеп шығынды өтей 100 келі балықпен ұсталған Жамбыл облысының тұрғынына жаза тағайындалды. Зерек 2 қала сыртындағы жолдарды бақылайды. Минералды судың орнына алкоголь. Шығыс Қазақстан облысында тыйым салынған затты колонияға алып кірмек болған азаматқа қатысты іс сотқа жолданды. Ақтөбе облысының полициясы жантүршігерлік жол апатына қатысты сотқа дейінгі тергеу жүргізіп жатыр. Көлік апатынан 44 жастағы ер адам қаза тапты. Қанды оқиға Сартоғай кентінің маңындағы Самара-Шымкент автожолында болған. Volvo жүк көлігі ВАЗ-2110 көлігімен соқтығысқан. Ауыр соққыдан жеңіл автомобиль жүргізушісі алған жарақаттарынан сол жерде қайтыс болды. Бұл жайт Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 345-ші бабы 3-ші бөлігі көлік құралдарын басқаратын адамдардың жол жүру немесе көлік құралдарын пайдалану ережелерін бұзу бойынша тіркелді. Аталған баптың санкциясы 5 жылға дейінгі мерзімге бас бостандығынан айыру жазаланады. Қажетті сараптамалар тағайындалып, барлық жағдайлар анықталуда. Жамбыл облысының тұрғыны заңсыз ауланған балық сатып алған үшін мемлекетке айыппұл төлейді. Одан 100 келіге жуық бағалы балық тәркіленді. Ер адамды жергілікті полиция Шу ауданындағы Тасөткел су қоймасының жағасында ұстаған. Одан 5 қап балық пен резеңке қайық табылды. Шу тұрғынының айтуынша, ол балықты ауламаған, оны жергілікті балықшылардан сатып алған көрінеді. Ер адамға балықты заңсыз сатып алғаны үшін Қазақстан Республикасының әкімшілік құқық бұзушылық туралы кодексінің 389-шы бабының 1-ші бөлігімен әкімшілік хаттама толтырылды. Материал облыстық балық шаруашылығы инспекциясына процессуалдық шешім қабылдау үшін жолданды. Тәртіп бұзушы мемлекетке келтірген зиянды өтеуге сондай-ақ 10 айлық есептік көрсеткіш, яғни 34.500 теңге көлемінде әкімшілік айыппұл төлеуге міндеттелді. Жамбыл облысының полиция департаменті әуесқой балық аулау тестері ережелерімен егжей-тегжейлі реттелетінін ескертеді. Балық аулауға тыйым салынады. Бөгеттерде, шлюздер мен көпірлерде, көлдерді бір-бірімен байланыстыратын арналарда, алкогольге немесе есірткіге мас күйде, жарылғыш құрылғыларда, химиялық және улы заттарда, сондай-ақ атыс қаруын қолдануға. Жыл басынан бері елімізде қала маңындағы тас жолдарда 300-ден астам адам қаза тапқан. Жол көлік апатын азайту үшін елімізде Зерек 2 камералары іске қосылды. 33 Зерек 2 бағдарламалық ақпараттық кешені жол режесін бұзған жүргізушілерді автоматты режимде тіркейді. Бұл кешен Шымкент-Қызылорда, Шымкент-Өзбекстан шекарасы, Шымкент-Тараз, Тараз-Қайнар, Қонаев-Талғырған және Астана-Павлодар автожолдарында жұмыс істеуге дайын. Бұрын Көкшетау Астана тас жолында іске қосылған болатын және бүгінгі күнге дейін жол қозғалысы ережелерін бұзған жүргізушілер тіркеуде оң нәтиже көрсетті. Шығыс Қазақстан облысында тыйым салынған затты колонияға алып кірмек болған азаматқа қатысты іс сотқа жолданды. Әлгі адам түрмеде отырған досына минералды сусынның ыдысына алкоголь құйып алып келген. Жолдасымен кездесуге келген азаматтың жеке заттарын тексеру кезінде мекеме қызметкерлері бірден алкогольдің иісін сезді. Ер адамның сөмкесіндегі судың бөтелкесі бірден күдік тудырған. Сөйтіп тыйым салынған зат бірден тәркіленді. Білу маңызды. Қазақстан Республикасы әкімшілік құқық бұзушылық туралы кодексінің 481-ші бабы. Қылмыстық атқару жүйесі мекемелерінде, арнаулы мекемелерде ұсталатын адамдарға осы мекемелерде сақтауға және пайдалануға тыйым салынған заттарды, тамақ өнімдерін, бұйымдарды және басқа да заттарды беру әрекет үшін әкімшілік жауапкершілік көзделген. Мұндай әрекет ескертуге немесе әкімшілік құқық бұзушылық жасауға құрал немесе зат болған объектіне тәркілеумен 10 айлық есептік көрсеткіш мөлшерінде айыппұл салуға кеп соғады. Тәртіпке бағынған құл болмайды дейді Бауыржан Момышұлы. Заң аясында әрекет етейік. Егер сіз қандай да бір оқиғаның куәгері болсаңыз, ол ақпаратты біздің бағдарламаның редакциясымен бөлісіңіз. Біздің электрондық пошта kezekshi@gmail.com. Бүгінгі айтарымыз осы. Хабар 24 арнасында амандықта жүздескенше.